Бүкіл әлем бойынша коронавирусты жұқтырғандар саны 5 миллионнан асып кетті. Солардың 2 миллионнан астамы емделіп шыққан. 328 мың адам көз жұмды. Әлемдік статистика осындай. Соңғы 24 сағатта дүние жүзі бойынша 106 мың жаңа дерек тіркеліп, тәуліктік рекорд орнады. Жаһандағы ахуал жайлы әріптесім Жұлдыз Атагелдиева тарқатады. Жұлдыз, сонда соңғы тәулікте қай елдерде ең көп оқиғалар тіркеліп отыр? Ануарбек, жаңа айтып кеткенімізде, соңғы тәулікте бүкіл әлем бойынша 106 мың дерек тіркелді дедік. Соның 3-тен 2-сі 4 елге тиесілі. Бұл АқШ, Ресей, Бразилия және Үндістан. Бұл туралы Шартарапта толығырақ айтамын. Бразилияда соңғы тәулікте 20 мыңға жуық адам коронавирус жұқтырған. Бұл пандемия басталғалы елде бір тәулікте тіркелген ең рекордтық көрсеткіш. Сарапшылар бұл жағандай-ақ Латын Америкасы індеттің жаңа ошағына айналып барады. Ең күрделі жағдайлардың бірі осы Бразилияда қалыптасқан. Мемлекет қазір расталған оқиғалар саны бойынша әлемде АқШ пен Ресейден кейін үшінші орында тұр. Мұнда 293 мыңнан аса адам вирус жұқтырған. Алайда француздың Франс Пресс агенттігі шындығында бұл сан әлдеқайда жоғары болуы мүмкін дейді. Өйткені елде тест аз жүргізілетін көрінеді. Жалпы тәуелсіз сарапшылар Бразилиядағы жағдайдың ушығуына биліктің салғырттығы себеп дейді. Өйткені президент қатаң карантин шараларын енгізуден бас тартып, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынымдарына құлақ аспай келеді. Мәселен, кейбір штаттардың губернаторлары өз өңірлерінде шектеу шараларын енгізсе, президент оларды қатаң сынға алып жатыр. Айтуынша, мұның бәрі ел экономикасын құрдымға кетіруі мүмкін. Негізі биліктің коронавирусқа қатысты ұстанып отырған саясаты дұрыс емес. Өйткені денсаулық сақтау министрлігі жұмысын штаттардың муниципалитеттерімен үйлестіріп жатқан жоқ. Штаттардың губернаторлары мен қала мэрлерінің қатаң карантин енгізу туралы бастамасы дұрыс. Алайда президент онымен келіспей өзінше шешім қабылдап жатыр. Сондықтан оның жұмысына көңіліміз толмайды. Африкадағы жағдайда оңып тұрған жоқ. Біріккен ұлттар ұйымы пандемия кесірінен алдағы 3 айда құрлықтың шығыс өңірінде аш құрсақ жүрген 20 миллион халық саны екесеге артуы мүмкін деп дабыл қақты. Мамандар коронавирус пандемиясы аштық пандемиясына айналып кетпесін деп ескертеді. Сарапшылардың Африкадағы жағдайға алаңдауы бекер емес. Мәселен, бір ғана Сомалиді алып қарасақ, 15 миллионнан аса халқы бар мемлекетте коронавирусты жұқтырғандарды емдеуге арналған бір ғана аурухана бар көрінеді. Ал елде расталған деректер саны 1400-ден асады. Бұл Латын Америкасы мен Африкадағы жағдай. Ал мәселен, Грекия премьер-министрі бүкіл әлемге вируспен күрес жүргізу бойынша үлгі көрсеттік деп отыр. Сондықтан мұнда бірінші шілдеден бастап шетелдік туристерді қабылдауға дайындық қызу жүріп жатыр. Біздің денсаулық сақтау саламыз дағдарысты өзгелерге үлгі болатындай жолмен еңсеріп шықты. Бұл сіздердің мәселеге үлкен жауапкершілікпен қарауларыңыздың арқасында мүмкін болды. Енді келесі айдың 15-інде елімізде туристік маусым ашылады. Ал бірінші шілдеден бастап туристік бағыттар бойынша халықаралық рейстер қатынайды. Түркияда 20 мамырдан бастап шетелдіктер үшін шекарасын ашты. Бірақ елге саналы елдердің азаматтарына ғана емделу үшін кіре алады. Дегенмен медициналық мекемелерге жүгінетіндерге нақты талаптар қойылған. Қазір бізбен тікелей байланысқа Анкарадағы меншікті тілшіміз Меруерт Қанағат шығып тұр. Меруерт, сәлеметсіз бе? Шипаз деп барушыларға арналған ережелер жайлы айтып кетсеңіз. Кеш жарық, Жұлдыз. Түркия үкіметі COVID-19-ға байланысты карантинді жеңілдету шаралары аясында осындай шешім қабылдады. Денсаулық сақтау министрлігінің шешіміне сәйкес әзірге тек 31 мемлекеттің науқастары қабылданады. Рұқсат етілген елдердің арасында Қазақстан да бар. Түрік ауруханаларына шипа іздеп келушілерге қатаң талап қойылған. Науқастың қасында тек 2 кісінің ғана елге кіруіне рұқсат етіледі. Олар сапар бойынша алдын ала белгіленген ережелерді толық орындауы тиіс. Соңғы 2 тәулік ішінде коронавирус жұқтырғандығы жөнінде анықтамасы болуы шарт.
жұқтырмағандық жөнде анықтамасы болу ұшат. Болмаса түрік әуежайларына ақылы түрде тест тапсырады. Сонда ұшаққа минер алдында жолаушылардың дене қызуы мен өкпесі тексерледі. Ұшақтарда бір орын қалдырып отырзу тәртібі сақталады. Ауруханаларға алдын ала онлайн жазылып, арнайы халықаралық жүйеге тіркелуі қажет. Адамдардың жола ешқайда соқпай бірден ауруханаға баруы қатаң қадағаланады. Айта кетейік, сырқаттарға медициналық жәрдем берілетін қызмет түрлері де айқындалған. Олар ортопедия, травматология, жалпы хирургия, балалар хирургиясы, урология, көз аурулары, кардиология, онкология, неврохирургия, репродуктивті терапия, орган және сүйек майы трансплантациясы секілді. Жұлдыз. Түсініктен еруер, Түркияның бір жарым айдан бері демалыс күндеріне коменданттық сағат енгізіп отырғаны мәлім. Саналы күннен кейін айт басталады. Мұсылман жұрт бұл күндерді қалай атап өтпек? Я жұлдыз 11 сәуірден бері әрбір сенбі жексенбі күндері коменданттық сағат. Дүйсенбі жұма аралығында тек күнделікті тұрмысқа қажетті мекендер ғана жұмыс істейді. Түрік халқы биыл тұңғыш рет ораза айтты жалпы халықтық сипатта тойламайын деп отыр. Ел президенті Реджеп Тайып Ердоғанның шешімімен 23-ші, 24-ші, 25-ші және 26-шы мамыр күндері коменданттық сағат енгізілді. Әдетте иісі мұсылман қауым бұл мейрамда 9-10 күн қатарынан демалатын. Ал тұрғындарды алып шаһарлардың тіршілігінен бір сәт босап, ауыл аймақтарға кетіп, туған туыстарымен табысатын. Биыл мейрам өзгеше өтеді. Айта кетерлігі, түрік билігі мейрамда 65 жастан асқан адамдардың басқа қалаларға баруына рұқсат берді. Алайда егде жастағы кісілер барған жерлерінде кем дегенде бір ай болулары тиіс. Долашымдадыр. Айт мейрамында сақтық шараларын мүлтіксіз орындауымыз керек. Сонда ғана еркін өмір сүре аламыз. Айт вирустың таралу күндері болмауы тиіс. Мейрамды әдеттегідей тойлау вирустың өршіген кезеңіне алып келеді деген сөз. Үйде болыңыздар. Жасымызға байланысты қаупы жоғары топтамыз. Сондықтан үкімет белгілеген ережелерді толық орындаймын. Жұмысты қашықтан істеп жүрмін. Аса қажетті жағдайда кейбір істерді барып атқарып кетем. Үйде дене шынықтыруға мән беріп, машықтанып жүрмін. Ораза айтты, үйде жалғыз тойлайтын болдық. Амал жоқ, тек осылай аты жаман ауруды жеңуге болады. Бұл жылғы құттықтаулар телефон арқылы болмақ. Соңғы ақпар бойынша елде бір тәулікте коронавируске шалдыққандар саны 922-ні құрады. Бұл сәуір айынан бергі ең төменгі көрсеткіш. Жалпы қауіпті індетті қазіргеден 152 мыңнан астам кісі жұқтырған. Дегенмен түрік билігі ораза айттан кейін індеттің басылатынына үмітті. Менде қазірше бар ақпар осы. Жақсы жаңалықтармен жүздескенше күн жақсы, жұлдыз. Меруерт, мардымды ақпарыңызға рахмет, біз жалғастырамыз. Ал Сингапурде коронавирус кесірінен сот үкімі бейне конференциялар үшін қолданылатын Zoom қосымшасы арқылы шығарылды. Құқық қорғаушылар мұны адамгершілікке жатпайтын шешім деп отыр. Өйткені біріншіден 37 жастағы ер адамға өлім жазасы тағайындалды. Екіншіден құқық қорғаушылар мұндай үкімнің қашықтан шығарылуы тіптен ақылға қонымсыз дейді. Әнуарбек, менде бар ақпарат осы, сөз өзіңізде. Рахмет, біз ары қарай жалғастырамыз.